Ассаламу алейкум, бауырым. Осы видеоға лайк басшы, өтініш, қатты сұранам. Және каналға подписацияны бір басып қойсаң, болды, мен бақытты болып кетемін. Так, бұл жерде біз Google аккаунт ашып үйренеміз. Google аккаунт деген, сіз Play Market-ке кіре аласыз. Басқа да Google аккаунт керек, YouTube-қа кіре аласыз. Керек ол Google аккаунт. Жалпы сіздің почтаңыз ол. Оны сіз тек қана құр ашып қана қоймай, блокнот 3-4 жерге жазып алыңыз, жаттап алыңыз, заметкеге жазып алыңыз, мынандай Samsung-тың заметкесіне жазып алыңыз. Тағы да 98% адамдар ұмытып кетеді Google ашатта. А, жақсы. Ал Google аккаунт сіздің телефоныңыз ұрланып кеткенде тауып алуға болады. Так, Play Market-ке кіреміз. Міне осындай шығады. Войти басамыз. Так, осы жерге біз кез келген... Я өзі атыңыз жадасыздар ма, өздеріңіз білесіздер. Так, біліп-біліп. Көрек бар ма, жоқ бекен. Gmail болады, собачка Gmail. Далее басамыз. Я кешіріңіздер, мен вход деп қойыппын ба, байти. Кешіріңіздер. Мен сіздің үшін саған уақытыңыз алып кеттім, не? Так, создайте аккаунт басамыз. Кішкене для себя өзіңізге, егер балаңызға болса, балаңызға для себя десеңіз, шынында толтырыңыз, себебі для ребенка десе, Google білет, балаға жаман контенттер көрсетпейді, сондықтан для себя болса, для себя. Баланың телефоны, баланың 18 жастан кейін заттар көрсетпейді, Google умный. Для себя, мен для себя болсам, яғни өзіме. Атымызды, фамилиямызды жазамыз сұрап тұрғандай. Далее басамыз астында көріп тұрсыздар. Так, пол таңдаймыз, туған жыл таңдаймыз. Далее басамыз. Google подсказка беріп тұр, қандай болсын деп. Не осы ұнамаса, мынау сіздің айттым, почтаңыз барлығы, ұнамаса, мынау ұнамаса, онда өзіңіз собственный, өзіңіз адрес табуға болады. Маған енді осы жарайды. Жазып аламын, жаттап аламын, тағы да жазып аламын, айттым ғой. Ұмытып қалмаңыз, бұл керек болады сізге. Далее басам. Пароль ойлап табам. Так, цифр болу керек, әріп болу керек. Так, 8 символдай болу керек, далее басам. Болды, далее басам, болды. Google компаниясының ережесімен келісеміз. Бұл жерде я сұрапты, принять басамыз, резервный керек ол. Болды, біздің почтаны аштық, біз YouTube-қа да кіре аламыз осымен. Болды, енді... Болды, біз Samsung-те Google аккаунт аштық. Мен сізді надайыла шығарған болардым. Тағы да ұмытып қалмаңыздаршы. Көбісі осы сұрақ, мен туысқандарым бәрі жүр бұл айтқан, мен надайыла шығарды. Gmail-ын паролін білмекті көрі, логинін білмейді. Логині осы, мені. Осы пароль білесіздер, ойлап таптыңыздар. 8 символдан кем болмау керек деп тұр Google компаниясы. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.